Израильге ядролық апат қауіп төндіріп тұр. Жергілікті ғалымдар осылай дейді. Жақында Димондағы ядролық зерттеу кешенінде атом реакторы тексерілген. Мамандар техниканың жұмысынан 1,5 мыңнан астам ақау тауыпты. Бұл реактор қолданыстан 2003 жылы шығарылуы тиіс еді. Құрылғының қуаты қандай екендігі белгісіз. Әзірге Израильде ескірген реакторды алмастыратын техника жоқ. Сол себепті шет мемлекеттердің көмегі қажет екен. Ол үшін ядролық қаруды таратпау туралы келісімге қол қоюға тура келеді дейді мамандар. Айта кетейік, Израиль әлі күнге дейін елде ядролық қарудың бар жоғын растаған емес. Бұл реактор өте қауіпті, өйткені біздің оны қолдан келе жатқанымызға 50 жылдан асып кетті. Құрылғының ішіне радиациялық бөлшектер жиналып қалды. Халықаралық нормаларға сай мұндай техниканы 40 жылдан артық уақыт қолдануға болмайды. Аталған мерзімнен кейін оны жабу керек. Әрине, оның қуатын Чернобыль немесе Фукусимадағы реакторлармен салыстыруға келмейді. Апат болса, оның салдары соншалықты ауқымды болмайды.